Қарауыл бастығы өрт сөндіру бөлімдегі жеке құрамның күзет қызметіне жауапты. Қазақстанда бұл лауазымдағы мамандар тапшы. Сондықтан өрт сөндірушілер қосымша курстардан өтіп, офицер шенін алады, кейін қарауыл бастығы болып қызмет атқаралады. Болашақта біз өз өңірлерімізге барғандықтан бізде қарауыл бастығы деген лауазым отырғызады. Қарауыл бастығы лауазым отырғызғаннан біз болашақ офицер лейтенант, азаматтық қорғаныс лейтенанты болып шығамыз. Өзіміздің қызметімізге байланысты мамандықты, сабақтарды және де басқа да теориялық, практикалық жағдайлардың барлығын меңгеріп шықтық. Әсіресе айта кететін болсақ, теория горения, процесс горения және де тактика тушения пожаров, соның барлығын толық меңгеріп, болашақ офицерлерге дайын деп есептейміз өзімізді. Өрт сөндірушілерді қайта даярлап, офицер шенін беріп, қарауыл бастық лауазымына дайындайтын орталық әзір Ақтөбеде ғана бар. 66 маман бұл орталықта теория мен тәжірибені ұштастырды. Өрт сөндіру және өзге де төтенше жағдайларды жою тактикасын меңгерді. Жеке құрамды басқаруға және жұмысын ұйымдастыруға үйренді. Оқытуға міндетті түрде ол өзіміздің жаңағы осы бүкіл төтенше жағдайлар комитетінің саласында жұмыс атқарып жүрген, қызмет атқарып жүрген адамдар, оған қосымша және осы қызметкерлердің жоғарғы білімі болу керек. Жоғарғы білім болғанда жоғарғы техникалық білімі болу керек. Бізде мысалы өздеріңіз білесіздер, Көкшетау техникалық институтында сол жерде ғана тек қана біздің анық мамандарымызды дайындайды. Ол жыл сайын 130-дан 150-ге дейін түлектерді шығарады. Ол жеткіліксіз. Сондықтан қазір басшылықпен мен айттым, басшылықпен осында шешім қабылданып, кімнің жоғарғы техникалық білімі бар, сол кісілер осында оқып шығып жатыр. Бүгін офицер шені мен қарауыл бастығы лауазым сертификатын алғандар өз облыстарына барып қызметтерін жалғастырады. Тамыз айында қайта даярлау орталығында білімін жетілдіруге тағы 66 өрт сөндіруші жиналатын болады. Райгүл Еншібайқызы, Мажойт Мағанбетов, Қазақстан, Ақтөбе.